бismillаhи rohmanir rohim дuhi ro almn құрметті тыңдарман қауым бүгін біз шейх азиз ибн баздың аллах оны рахым етсін бүкіл мұсылман үмметіне арналған маңызды сабақтар кітабының түсіндірмесін оқығалы жатырмыз түсіндірмені жасаған сунна институтының жетекшісі шейх хайсам ибн мұхаммад сархан аллаһ оны оның ата анасын және осы кітапты шығаруға көмектескен бүкіл адамдарды кешіріміне бөлесін автордың кіріспесі бисмиллахи рахманир рахим әлемдердің раббысы аллаһқа бүкіл мақтау әрі тек тақуалардың ғана соңы игі болмақ аллаһтың құлы әрі елшісі пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және барлық сахабаларына аллаһтың салауаты мен сәлемі болсын содан соң бұл жолдау әрбір адам ислам дініне қатысты білуге тиісті нәрселерді түсіндіруге арналған шағын баяндама әрмен оны бүкіл ислам үмметіне арналған маңызды сабақтар деп атадым мен аллаһтан осы еңбекті мұсылмандар үшін пайдалы етуін және оны менен қабыл алуын сұраймын расында ол кеңшілік иесі әл жауат аса жомарт әл кәрим түсіндірме біз осы маңызды сабақтарды не үшін оқып үйренеміз өйткені олар бұны кітаптың авторы атап өткендей маңызды болып табылады әрі ғұламалар да бізге оларды оқып зерттеуді кеңес етеді егерде біреу иә олар маңызды алайда тек қарапайым адамдар үшін ғана ал мен жайлы айтсақ онда мен білімгермін ғой әрі менің деңгейім қарапайым мұсылмандардың деңгейінен жоғары деп айтса біз одан бұл жолдауда не жайлы айтылғанын сұраймыз егер ол бұған жауап бере алмаса онда жалпы мұсылмандардан болған қарапайым адам одан жақсырақ болғаны бұған қоса білім талап етуші адам сыпайылық танытуы қажет ол өзін білім мен білім иелерінен жоғары қоюына болмайды керісінше ол тақуа ғұламалардың жолына ілесуі қажет осы маңызды сабақтар өзінің құрамына не нәрселерді қамтиды біріншіден салиқалы сәләфтардың құранға оны оқуға оны жаттауға мағынасы жайлы ой жүгіртуге және оған сәйкес амал жасауға деген көзқарасы екіншіден ислам иман ихсан таухид және ширк түрлерінің және олардың мағыналарының түсіндірмесі үшіншісі намазға қатысты сұрақтарды талдау төртіншіден тазаруға қатысты сұрақтарды таудау. бесіншіден жақсы мінез құлыққа ие болу және ислам әдептерін сақтау алтыншыдан ширк пен күнәлардан сақтану жетіншіден қайтыс болған адамды жерлеуге дайындау және жаназа намазын оқу ғұламалар өз еңбектерін не себепті бәсмәлімен бастайды біріншіден Аллахтың кітабына сондай ақ пайғамбарлар мен елшілерге оларға Аллахтың сәлемі болсын ілесу үшін өйткені аллах тағала өзінің кітабын бәсмәлләмен бастайды және тәуба сүресінен басқа құранның әрбір сүресі бәсмәлләмен басталады сондықтан автор өз жолдауында аллах тағаланың кітабына ілесіп бәсмәлләмен бастады сондай ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам басқа елдердің патшаларына жолдау хат жазған уақытта оларды бәсмәләмен бастаған еді екіншіден сәләфтардан болған ғалымдарға ілесу үшін өйткені табиғиндерден және олардан кейін болған имамдар өз кітаптарын бәсмәләмен бастағаны жеткізіледі үшіншіден бұл сөздер арқылы Аллах тағаладан береке сұрау үшін төртіншіден Аллахтың атымен басталмаған кез келген амал кемісті деген хадиске амал ету үшін бірақ бұл хадис сенімді емес бұл осы кітаптың кіріспесі келесі дәрісімізде біз Аллах қаласа кітаптың бірінші сабағын өтетін боламыз әрі сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және сахабаларына аллахтың игілігі мен сәлемі болсын дейміз ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух